Ақшта 28 жыл бұрын ұрланған Ford Mustang көлігі иесіне қайтарылды. Калифорния штатының Салинас қаласының тұрғыны Линда Элсип өміріндегі алғашқы темір тұлпарын 1986 жоғалтып алған. Ол кезде Линда 17 жаста болыпты. 30 жылға жуық уақыттан соң жол полициясы автомобильді зауыт нөмірі арқылы іздеп, қаладағы гараждардың бірінен тауып алды. Машинаны ол жерге кімнің апарғаны әзірге белгісіз. Элсип күтпеген жерде табылған көлігін өзіне жаңа жыл қарсаңында тартылған сыйлық деп қабылдады. Бұл өте ғажайып оқиға. 28 жылдан кейін машинамды таптым. Лотерея билетін ұтқандаймын. Мұндай қуаныш әркімге бұйыра бермейді. Көлігімнің табылғанына өте ризамын.